Жамбыл Жабаев шәкірт балаларға, балдыраған балғын балалар, мойнына қызыл байлаған, майысып сұлу мәуесі, түрлерін гүлдей жайнаған, мектеп боп ынтық әуесі, жасынан білім ойлаған, айналам сендей жеткіншек, қарасам көзім тоймаған, мәуелі сендер бәйшешек, өмірдің жазын тойлаған. Жамбыл Жабаевтың өлеңі Сүйінбайға. Сүйеке сен ішім өнер базым, әйгілі ақылгөй желді сөздің, әке жан сенде тіле бата берсін, балаңа өлең оқып атақ берсін, батаңды маған бер әке, тілме менің ер әке, жопанның ұлы ақын боп, жақсы істепті дер әке, домбыралып сөйлен, күнде жасап мереке, мерекелі болған соң, елде болар береке, ұрлық түбі қорлық деп, болармыз құр келеке. 3-ші А сынып оқушысы Күдеріні Інжу. Өлеңді жазған Жамбыл Жабаев. Шәкірт балаларға. Балдырған балғын балалар, бойына қызыл байлаған, майысып сұлу мәуесі, түрлерін гүлдей жайнаған, мектеп боп ынтық әуесі, жасынан білім ойлаған, айналам сендей жеткіншек, қарасам көзім тоймаған. Мәуелі сендер бәйшешек, өмірдің жазына тойлаған, ұялы мен бір бәйтерек, атанда көктеп бойлаған. Сендерді қоссам жырыма, саңқылдап үнім сайраған, қазындап кірі саусағым, ішікте бойлап ойнаған. Мектептен сендер келгенше, тағы да бір жыр ойланам. Келген соң айтып бермесем, балалар кінә қоймаған. Ленинградтық өренім Жамбыл Жабаев. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едің, Неба өзенін сүйкімді бұлағымдай көремін. Көпіріне қарасам, көмкерген су көлемін, өркеш-өркеш жарасқан шоқылардай дередім. Сапырылған көктеміз шомылдырып кемерін, шамы күндей жайнаған, аспанға үйлер бойлаған, арқа тұтып алыста, айбыным деп ойлағам, жасағам жоқ өмірді, жау сойқанын көргелі, төккенім жоқ терімді, шер қылғалы кеудені, жасалған жоқ салтанат, жаудың болуға ермегі, жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көнгелі, жасағанмын өмірді, жау біткенді жеңгелі, саудыратып сүйегін, топыраққа көнгелі, Қазақстан жерінен тұтағандай елкегі, жолды кернеп қол кетті, сендерге дем бергелі, Нева алабын қорыңдар, Ленинградтың ерлері. Ұрпаққа үлгі болыңдар, заманымның өрнегі, ата-бабаң баяғы, аян еді Жамбылға, құрсаулы қол аяғы, аударылған ауылға, 4 патшадан теперіш, көргендер білем. Жамбыл Жабаев. Шәкірт балаларға. Балдырған балғын балалар, жасынан білім ойлаған, айналам сендей жеткіншек, қарасам көзім тоймаған. Мәуелі сендер бәйшешек, өмірдің жазын тойлаған, ұялы мен бір бәйтерек, отанда көптеп байлаған. Сендерді қоссам жырыма, саңқылдап үнім сайраған, қаздаңдап кәріс саусағым, ішекте байлап ойнаған. Мектептен сендер келгенше, тағы да бір жыр ойланам, келген соң айтып бермесем, балалар кінә қоймаған. Жамбыл Жабаев, Москва туралы жыр. Жүрегім жыршы домбыра, бақытты қарттың Жамбылмен, естиді отан даусымды. Бөгелме Жамбыл сөйлеуден, Оралдан асып даладан, Еділден асып айқара, заулатты мені, отарба жорғалайын шайқала. Мінгізген жер керемет, күн Сталин көп рахмет. Отаным қандай кең байтақ, Москвам неткен тамаша. Айналам шаттық байлық бақ, көз тоймайды қараса. Қартайдым қажып демесем, жасасам тағы 90 жыл. Балалар аман бісің шырақтарым, майысып көлге біткен құрақтарым. Жүрмесем есендесіп тұра алмаймын, ішінен асып кетсе бір аптарым. Қонаққа келді міне Жамбыл атаң, сан жылдар жүк көтерген бүкір жотам. Қарт бабаң дәуіріне мейірі қанған, қуанып жастығына сендей ботам.
Білемін өмірлерің тұрған жайнап, күндіздің жастық үшін жарық сыйлап, ай жұлдыз күннің көзі жел менен су, бәрі де сендердікі әлемге айғақ. Жамбыл Жабаев. Жамбыл Жабаев, шын жүректен көзіңді салшы далама, түк-түкілем түгіндей, тауыма сұлу қарашы, қыздардың жиған жүгіндей, өзеніме қарашы, ағып жатқан гүрілдей, ауылыма қарашы, қырдың қызыл гүліндей, ән күйімді тыңдашы, батырлардың үніндей, төбеге шығып отырмын, домбыра менің қолымда, әдейі шықтық күзетке, колхоздың малын шолуға, түйем жатыр алдымда, жайылған жылқы мұңында, көптігі шөптей сыңсыған, қаптаған қойым солымда, көлден құрақ суырған, желіні сүттен сыздаған, сиырым анау шұбырған, сауғызуға ауылға осынша байлық жеткізген, төрт түлікті өргізген, өзеннен су іштіріп, жайлаудан қызық көргізген, сораптап сүт саудырып, уыстап май жегізген, ботасы боздап егізден, қойы боздап сегізден, халқыма дәурен сүргізіп, емін жерге дегізген, қарасам кім деп көз ашып, Сталин екен шырағым, қыздырып қойды өлеңім, домбыраны бұрадым, колхозымды жиып ап, шын жүректен жыр төгіп, сөйлеп бір кетті жырауым, ынтамен халқым тыңдады, күшімді сонда сынадым, Сталинді жырласам, жалықпай тыңдап мың бір түн, тағы да жәке тағы деп, тоқтатар емес сұрауын. Жамбыл Жабаев балаларға. Балалар аманбысың шырақтарым, майысып көлге біткен қырақтарым, жүрмесен есен десіп тұра алмаймын, ішінен асып кетсе бір аптаным. Қонаққа келді міне Жамбыл аттаным, сан жылдар жүк көтерген бүкір жотамын. Қарт бабам дәуіріне мейірі қамынған, қуанып жастығына сендей ботам, білемін өмірлерін тұрған жайынап, күндіз түн жастық үшін жарық сайлап, ай жұлдыз күннің көзі, жел менен су, бәрі де сендердікі әлемге айғақ. Сталин асқан дана бабаларын, болмайды одан жақын аналарын, жайнатқан нұрын төгіп жүрегінің, барлық ұлт, барлық тұқым балаларын, дүниедегі барлық жаннан мейірімді ол, адамға бақытты өмір көрсеткен жол, ойыншық мынау кітап қағаздарын, сендерге әдейі арнап жіберген сол. Ленинградтық өренім, Жамбыл Жабаев. Петербордан қарай күш, қуаса деп тілейбем, тілей өмір өтті, сақал шашым ағарым. Сонда бір күй тебіретті, балтық тоқып дем алып, жаңғырығы құлақтан кетпейтін бір күн еді. Ел жүрейін қуантқан, Ленин көсем үні еді, сөзін одан жаралған, Лениністік күн еді. Сол келген соң жоғалған замананан түнегі, өмірімнің жұлдызы енді сенсің дегенім. Ленинград ұлқыз, қайыспандар өренім, дүкендер салған машиналар алғаным. Киров әкеп еліме, қуаныш қып алғанмын, сендер менен қашаннан аға інілі болғанмын. Жоқ қой деген Алматы, енді мен арман, су қыраны секілді Балтықтағы ерлерім. Сыйлық алып не түрлі келгендерін көргенмін, бірге тойлап тойымды, бірге көрген серуенім. Немер емес шөберем, бесігінде сендердің жастайынан үйренген ғылым білем өрнегін. Үгіт Жамбыл тыңдаса, естиді жалп келгенін, есігіне таласып, состы ол өнменін. Бұл Жабаев жаратылыс сыры, асқартау ғарып емес пе, айдында көлі болмаса, ержігіт ғарып емес пе, белгілі елі болмаса, елде ғарып емес пе, белгілі жерге қонбаса, ағаш ғарып емес пе, өмірсі өсіріп тұрмаса, суда ғарып емес пе, арнасы тасып толмаса, әйел ғарып емес пе, ерден бағы жұрмаса, жазда ғарып емес пе, құрғақшылық торласа,
Құста ғарып емес пе, темірден суы шықпаса, ақын ғарып емес пе, байды өтірік мақтаса, заман ғарып емес пе, әділеттен атаса. Сәлеметсіздер ме? Жамбыл Жабаев Қызыл әскерге құрыш күш жарқылдаған болат семсе, құралған ауыр күнде қызыл әскер жатқанда күнменен түн арпалысып, бастаған сені Ленин, Сталинге ардақты атын шыққан қан майданда. Атама сатағымды таңдай бар ма? Ерік үшін, елің үшін, жерің үшін. Тайсалмай айқастың сен сан майданда. Советті шаппақ болып келген сында. Жайын таптың өншен мұңдар. Сықылды темір қазық қозғалмас күш. Ұлы үшін әлемге аян, ақыл жырлар. Жаныс ақынға менің пірім сүйінбай, сөз сөйлемен сыйынбай, сырлы сұлу сөздері маған тартқан сыйындай. Сүйінбай деп сөйлесем, сөз келеді бұрқырап, қара дауыл құйындай. Екпініме кезіккен, кетер ме екен жығылмай, қоштап бір кетейін, көбен құсап тығылмай, қашсан қуып жетейін. Бізге жабы бойынбай, селтең деген ақынды, көрмеуші едім шыбындай. Кәне сөйлеп жіберші, айтыспағың шының бай, деп келдің бе Жамбылды, күнде жеңген шыбылдай. Қайта келген жастық, Жамбыл Жабаев. Бұл Жамбыл жасап отыр 90 жасты, 90-нан әрі кеттіп 100-ге де асты. Шебер сөз асыл мерен шаттық күйі, Жамбылдан енді сірә құтылмасты. Бұл Жамбыл көрген бұрын талау таран, кез болды енді оған алтын заман. Кем жатқан байта қуан кешіремін, тарихтың домбырасын қолыма алам. Қатардан шау болсам да қалғаным жоқ, досқа кел дұшпаныма өленім оқ. Жасатқан Сталиннің дәуірінде, қат жырым енді сенің арманың жоқ. Жамбылдың ардақтылы бұлбұл сөзі, гауһардай нұрын төккен екі көзі. 90-да қайтып алып 25-ті, жасарып қат бабаның тұрған кезім. 25 маған тағы қайтып келді, сәлемін алтын күннен айтып келдім. Қалайша жыр төкпесін, ән соқпасын, шаттықтан өсер төккен дәуірде енді. Па шіркін, қайтып келді маған жастық, дәуірде өрге ерлеп гөлеп тастық. Кавказдан Алатаудан ағындатып, шаттықтың буағанын кілтін аштық. Жамбыл Жабаев, соңғы сөз. Сөндін бе, жарқыраған шамшырағым, қалдың ба, тас бітеліп қос құлағым. Жатсам да, төсек тартып дәрменім жоқ, сеп болып, сөйлетерсің жалғыз жағым. Қалыппын, ие болмай өзіме өзім, әлім жоқ, күш қайратты өтті кезім. Балалар, өлгенімше болысындар, сендерге сол ақ айтар соңғы сөзім.